Бул сериалды эследиңиз бе? Албетте биз шаңыраак агзаларыбыз менен кызыгып тамаша эткен Тангем. Бул болса көпчүлүк балалардын окжайга болгон кызыгуучулугун арттырган Жуму. Осы кахарманларды да эслеген чыгарсыз, Бул сериалды болса билмей тугунлар аз болса керек. Карап турсаңыз, биздин балалык дәүрүмүздүн көпчүлүгү осы сериалларды тамашалоо менен өткөн. Арадан канча убакыт өтсе де, азыр Кубла Корея маданиятынын халкаралык майдандагы абрайы эле де жокарылыгынча калмакта. Мисалы, бул бүткүл дүйнө бойлап тамаша этилген кальмар оюну. Ал бул болса көпчүлүк жашлар жакшы таанитын BTS һәм Blackpink топарлары. Тарихтан өз маданиятын чет элге таркатуудан көрө көбүрөөк Кытай һәм Япониянын мәдени хөкүмранлыгына каршы чыгуу хакында көбүрөөк ойлаган Корея Орта Азияда поп маданиятынын жетекчисине айланууга үлгөрдү десек болот. Ал буга болса жакшы даярланган телевизион дорамалары һәм дүйнөнү хайран калтырган фильмлери һәм поп музыкаларын айтсак болот. Ал бунун сыры неде? Неге дүйнөдө адамдар корейс дорамаларын көрөдү? Поп музыкаларын эстеди. Бунун башкалардан айырмачылыгы неде? Видеомузду акырына чейин көрүң һәм дорамалар, кей-поп хакындагы пикирлериңизди комментарийде жазып калдырың. Бул Айдын каналынын жаңа саны. Мен Айгүл, сиз тайын болсаңыз башладык. Дүйнө бойлап корейс дорамаларына болгон кызыгуучулук 1990 һәм 2000 жылларда башланган. Ягни сол убакытлары корейс дорамалары кассеталар сатылатыган дуканларда пайда болгон. Сол дәврдә Корея кино алеми бүгүнгүдей рең-берең һәм таң каларлык сериалларга бай эмес эди. Әйне дорамалар аркылы дүйнөдөгү көплөгөн мамлекетлер Корея халкы, маданияты һәм үрп-адетлерине кызыгуучулук билдире башлады. Мыңлаган адамдар дорама дисклерин сатып алар, кахарманлар тагдири хакында кайгырып, сериалларды басынан акырына чейин достлары ямаса шаңыраак агзалары менен кызыгып көрөр эди. Тап осы дәврдә жашлар үчүн арналган сериал усулундагы корейс дорамалары кең таркалып, жанр халкаралык майданга чыкты. Бул процесс Корея толкуну, Хallyu деп аталады һәм корейс маданиятынын дүйнө бойлап таркалууна себеп болду. Бул феномен негизинен корейс дорамалары һәм кей-попка болгон кызыгуучулардын санынын артууна себепчи болду. Ал сериал кахарманлары болса хакыйкый кино жулдузуна айланды. Натыйжада сол убакытта хинд киноларынын орнун корейс дорамалары ийеледи. Айрым изеттөөчүлөрдүн пикирине караганда, Корея толкуну дәсеп хөкүмет ямаса телеканаллар саясатынан көрө ички басеки һәм халкаралык базар шариятларынын колайлыгы себепле башланган. Ал башка дереклерде болса, бул толкун 1990 жылларда тикарынан Корея ичинде атаклы болгон фильмлер һәм поп топарлар менен башланганы айтылады. Коммерциялык телеканаллар көбөйгөндөн кийин корейс телесериалларын таярлоо боюнча басеки күчөйдү. Натыйжада корейс сериаллары Кытай, Гонконг, Тайвань һәм әсиресе Вьетнамда көрсөтүлүп, жокары рейтингдерге эришти. 1996 жылда Кубла Корея телевидениясы экспорты $6 миллион болгон болса, 2010 жылда бул $187 миллион жетти. Сол дәврдә импорт $63,9 миллион $10,4 миллион азайды. Сол дәврдә корейс галабалык музыкасы, телевизион көрсөтүүлөрү һәм фильмлери халкаралык базарды ийелеп, улар менен байланышлы өнүмлөр де үлкен мугдарда сатыла башланды. 2000 жылда Gala TV Тайванда Кубла Корея дорамасынын 1 сааты үчүн $1000 төлеген болса, Япон дорамасы үчүн $15-20 мың төлеген. Көрүп турганыңыздай, Азияда корейс дорамаларынын Япон дорамаларына караганда атаклы болуунун себеби корейс дорамалары арзанлау болгон.
2005 жылға келіп, Құбла Корея дорамасы 7 мыңнан 15 мың долларға шекем сатып алынған. Япониянікі болса 6 мыңнан 12 мың долларға шекем болған. Әзірде парқ және де артқан. Ал корейс дорамаларына болған қызығушылық негізінен қайсы сериалдардан басланған деп ойлауыңыз мүмкін, я? Бұл негізінен 1997 жылда What is Love, яғни біз өзбек тілінде көрген Қалбым Чичаге сериалы Қытайда сенсацияға себеп болғаннан кейін басланған. 2000 жылда болса Autumn in the Heart, яғни күз ертеге. Ал 2002 жылда болса Winter Sonata. Біз көрген қыш сонатасы сериаллары Азия бойлап, атап айтқанда Японияда үлкен қызығушылықпенен тамаша етілді. Сондай-ақ 2003 жылда Jewel in the Palace, яғни біз көрген Сарай жауһары тарихи сериалы Азия һәм оның басқа аймақтарында корейс дорамаларына болған қызығушылық артуына себепші болды. Солай етіп, бұл сериал Япония, Қытай, бізде һәм басқа 91 мемлекетке тарқалды. Осы фильм корейс мәдени толқыны шеңберін кеңейттірді. Ауқат, мода, медицинаны қамтып алды һәм корейс мәдениетіне глобал қызығушылық оятты. Бүгінгі күнде дорама сөзі көбінесе тек корейс сериалы мәнісінде айтылады. Тек арнан Япон һәм Қытай дорамалары да бар. Дорама бұл драма дегені. Енді ойлап көрің, 2000 жылдардың басында басланған корейс мәдениетінің рауажлануы неге еліге шекем сөнбеді? Бәлкі елі де күшеймекте. Дорамалар һәм кей-поптың дүниядағы атақлылығы 1990 жылларда Корея үкіметінің экономикалық мақсатлерді көздеп ажыратылған пуллары жемісі деу мүмкін. Сеул сол вақтларда Япониядан кіріп кетірған фильмлер, аниме, манга һәм джи-поптың көбеюіне қарсы күресу мақсатында 1998 жылда Корея мәдениет министрлігінің бюджеті сезілерлі дәрежеде арттырылды. Һәм жергілікті санаатты рауажландыру бойынша бірінші 5 жылдық жобасы түзілді. Министрлік оқу мекемелерін аспап үскенелер һәм стипендиялар менен тәминлеу арқылы мәдениет көркемөнер бөлімдерін ашуды баслады. Бұндай бөлімдер саны қысқа уақытта дерлік 0-ден 300-ге шекем артты. Сол дәуірде Құбла Корея кеулешар өнімлерін экспорт етуге де үлкен ітібар қаратыла басланды. Бұндан сқары интернет һәм стриминг платформаларының рауажлануы дорамалардың глобал аудиторияға тез жетіп баруына жәрдем берді. Екінші жаһан ұрысы таусылғаннан кейін Құбла Корея 35 жылдық Япония үкімранлығынан құтылды. Һәм ондағы санаат рауажлануы арқа Кореяға қарағанда төмен еді. Бірақ кейінгі жылдарда мемлекет тарапынан әмелге асырылған жұмыслар ауыл қожалығына текарланған мемлекетті рауажланған жоғары технологияларға ие мемлекетке айландырды. Реформалар кеулашар индустрияның өсуіне жәрдем берді. Һәм 1991 жылда Корея хақындағы түсініктерді тарқату және халықаралық жәмиетшілікпенен қатынасларды рауажландыру үшін Корея фонды жүлгеместірілді. 1994 жылда президент Ким Йонг Сам корейс мәдениетін кино һәм музыка арқылы үгіт насихатлауға қарар етті. Сол дәуірде Кореяда сериаллар сапасын артыруға байланысты үлкен қаржы ажыратылып, коммерция телеканалдары да шөлкемдестіріле баслады. Ал олар бір-бірінен озып кетуге әрекеті нәтижесінде корейс дорамалары да көбейе баслаған. Бұнан сқары Корея көплеген мемлекетлерге өзінің айрым сериалларын бейпул берген. Хәттекі сол мемлекет тіліндегі аудармасын да төлеп берген. Мысалы, біз көрген Тангем, Жумон, Жанбого, сондай-ақ қыш сонатасы сияқты сериаллар да әйне осындай көріністе біздің экранларымызда пайда болған. Сондай-ақ Құбла Корея дорамалары һәм музыкаларының диск көрінісіндегі формасы Қытай арқылы арқа Кореяға барған сайын көбірек контрабанда жолы менен алып кірілген. Арқа кореялық хаялар өздері жақсы көрген бас актриса Сон Хэ Гёның шаш түрмегіне еліклейді. Бұл болса жергілікті хакимиятты тәртіпсіз шашларға қарата қатаң шаралар көруіне алып келген. Бірақ та Корея рәсмилері біз ешқашан мәдениетімізді мемлекетімізден сыртта тарқату тәжірибесіне ие болмағанбыз деп тән алған. 2010 жылдың орталарында Японияның реклама агентлігі болған Хакукодо сауалнама өткереді. Онда негізінен Құбла Кореяның сериаллары Азияның үлкен қалаларында, атап айтқанда Гонконг, Тайпей, Джакарта, сондай-ақ Сингапурда. Ал Шанхайда болса Кореяның телекөрсетулері һәм музыкалары атақлы екенлігі белгілі болады.
Дорамаларда көбінесе заманауи дәуір өткен заман менен тоқнасады. Силла, корё, ямаса часон һәм көплеген символлар корей мифологиясына белгі береді. Егер корей сериалларын жаратушылар күнделік сюжетлерге сүйене отырып, заманауи адамлардың образларын жаратса, онда европалық тамашагой үшін бұл үшіда таңқаларлық болып, Азия халқларының үрпәделері, мәдениеті һәм әдеп икрамылық қағидалары хақында көбірек білу үшін жақсы мүмкіншілік жаратады. Нәтижеде Корея өз мәдениетін ұмытпастан фильмлерін шетел мәдениетіне масластырмақта. Корей сериаллары негізінен 16 бөлімнен ібарат болып, бір мәусім давам етеді. Ал бұл болса оны түрк сериалларынан үстін жағдайға алып шығады. Мысалы, түрк тіліндегі Қалбым есігін шерт сериалы 161 бөлімнен ібарат. Ал корей сериаллары болса, оннан кем болмаған сюжет һәм вақиялар менен оны 16 бөлімде алып шығуы мүмкін. Дорамалар негізінен эмоционал һәм тәсірлі болады. Соның менен бірге олар көбінесе жас аулят үшін актуал темаларды көтереді. Социалдық теңсізлік, технологияға қарамлық, сыртқы көрініске ғамқорлық, пластик хирургия, өзін-өзі қабылдау һәм заманауи дүниядағы хаялдың орны. Кореяда сыртқы көрініске болған ітібар себеплі актерлар һәм актрисалар образы сериаллардың атақлы болуында үлкен рөл ойнайды. Бұл жердегі қаһарманлар мұдамы жақсы киінген, жоғары талаплар тикарында ітібар берілетұғын денеге ие. Яғни, егер фильм қаһарманының характері тамашагойге жақпаса да, оның сыртқы көрінісі, киімлері жақсы тәсір қалдырады. Бірақ та көпшілік корей дорамалары кальмар ойыны шыққаннан кейін атақлы болды деп ойлайды. Бұл негізінен надұрыс, себебі корей дорамалары әрдайым да атақлы болған. Тек барқы сонда алдын дорамаларды арнаулы сайтларда аямаса, социал тармақларда тамашалау мүмкін еді. Онда сериал хауескер тамашагойлары тарапынан аударма етілген. Кальмар ойыны болса дорамаларды көбірек адам көруіне жәрдем берген. 2023 жылда Disney Plus 50-ден артық корейс фильмлері һәм сериалларын шығаруды режелестірген. Анализлерге қарағанда Netflixтегі Азия контенті Европа контенті үстінен hukmronlik ете бастаған. New Fantasy Travel агентлігі мағлұматларына қарағанда, Құбыла Кореяға саяхат үшін келгендердің дерлік 80% өздерінің сүйіклі дорамалары суретке алынған орынларға келіп, телевизион темалы саяхатларды сайлайды. Корея мәдениетінің бұндай тарқалуына тек қана дорамалар, бәлкі қосқылар да себепші болған. Кей-поп музикасы поп, хип-хоп, рок, джаз һәм басқа көптеген жанрларды өзінде ұйғынластырады. Айтпақшы, кей-поп не дейтін болсаңыз, ол Құбыла Кореяға тиесілі поп. Бұл жеке атқарушы жойбарлар. Сонымен бірге жігітлер һәм қызлар топарларын өз ішіне алады. Ұлым алғанда корейс поп музикасы. Бұл солист бір уақыттың өзінде қосық айтатұғын һәм аяқ ойынға түсетұғын шоу. Себебі бір орында тұрып қосық айту модада емес. Бұл жанр 1990 жылларда Seo Taiji and Boys топары арқалы қалыптасып, 2000 жылдардан баслап Girls' Generation, Big Bang, BTS, Blackpink сияқты атақлы топарлар арқалы глобал феноменге айланды. Сондай-ақ атақлы қызлар поп группасы Тара болса, 2009 жылда дебют қылған һәм қысқа уақыт ішінде хит қосқылары, ойынлары және өзіне тән ұсулары менен жақсы танылған. Ұлмалғанда кей-поп 2010 жылдан баслап дүнияға кең түрде тарқалған. Құбыла Кореяның заманауи поп музыкасы дүнияда жастар арасында ғалабаласты. Кей-поп топарлары һәм артистлері тек қана музыкасы, бәлгі ойынлары һәм сахнадағы шығулары менен басқа мәдениеттағы жастар мәдениетіне тәсір көрсетті. Бұл арқылы корейс мәдениеті һәм ұсылы глобал трендке айланды. Құбыла Кореяның поп музыкасы тарихы мәлім бір группаның дебют уақытына қарай әулетлер менен өлшенеді. 90 жылдардағы экономикалық кризис дәуірінде Холливудың локомотиві сериаллар болған. 2000 жылдарда кей-поп бас рөлді иеледі.
2010 жыллар кореец мәдениетіне болған улума қызығушылық менен байланыслы 3-ші толқынды өз ішіне алған. 4-ші толқын 2018 жылдан басланды. Қазірде 5-ші әулет дәуірі басланғаны айтылады. Har bir әулеттің тикарығы жұлдызлары бар. Мысалы, Psy Gangnam Style'да 2-ші әулет сипатында мәдениетті жанландырған, ал 3-ші әулет сипатында BTS һәм Blackpink топарлары кіріп келген. Құбла Кореяның улума жаһан қосық индустриясындағы ең үлкен дәрежедегі өсуі 2012 жылда рэпер Psyдың Gangnam Style клипі шыққанында басланды. Оның алдында миллионларды жинаған топарлар болған, бірақ Gangnam Style'ды әйне дүнияға Корея музыкасы жүдә үлкен мұғдарда жайылған қосық деп айту мүмкін. Сол уақытта тыңлаушылар қосықтағы тексті түсінуге әрекет етпеді. Тек қана ритм һәм апуайы аяқ ойынларға ітібар берді. Нәтижеде дүния трендіне айланды. Psyдың жоғары дәрежедегі дебютінен бір жыл өткеннен кейін Big Hit Entertainment компаниясы BTS атлы группаны шөлкемлестірді. Сондай-ақ кей-попта айдол түсінігі бар. Бұл сыртқы көрінісінен көп талантқа ие қосықшы, рэпер, аяқ ойыншы болуы мүмкін. Ол кімніңдір кумирі де бола алады. Дейлік сізге BTS-дағы қайсыдыр қосықшы ұнайды. Ол сіздің айдолыңыз болады. Кімдір үшін айдол болу тикарынан қиын процесс. Барлық талабанлар қатаң характерге, мінез құлық қағидаларын орнататығын һәм оларды басқаратығын бір агентлікке тиесілі. Көбінесе оларға шартнама мүддеті дауамында жеке тұрмыспенен шұғылану мүмкін емес. Яғни жігіт һәм қызлар кімменендір қатынаста болу, ұшырасу һәм шаңарақ құру. Себебі бұл фанатларының арасында жаман реакция қалдыруы мүмкін. Сондай-ақ тасдиқланбаған интервьюлар беру, семіру, шаш реңін өзгерту, күлмегенде бипул реклама ету, дос келген затлардан пайдаланып кетпеу айтылады. Группадағы айдоллар ұқыптыларға көре бөлінеді. Тикарығы рэпер, тикарығы қосықшы һәм тикарығы аяқ ойыншы сипатында. Сонымен біргелікте айдол деп аталған артист болу қиын. Даугерлер бірнеше жылын арнаулы лагерлерде өткереді. Онда оларға музыка, аяқ ойын, актерлық, тіл һәм адамлар менен мөнәсәбәт құру үйретіледі. Келешектегі айдоллардың тұрмысы актив түрде күзетіп барылады һәм диеталары да қадағаланады. Бұндай лагерлерге кіру базы бір жағдайларда жақсы карьераны тәминлемеуі мүмкін, бірақ ата-аналары өзінің баласында азғантай талантты сезсе, осы лагерге жібереді. Құбла Кореяның 7 жігіттен барат BTS поп топары 2021 жылғы American Music Awards сыйлығының жыл артисті бас номинациясында жеңімпаз болды. Бұл жігітлер топары Азия мемлекеттері арасында бұл сыйлықты қолға кіргізген бірінші топар болды. BTS өзінің қосқыларын тикарынан корейс тілінде айтады. Һәм олардың дөретушілігі тикарынан өз ана тілінде болғанлығы себеплі дүния бойлап тамашагөйлер мәдениет һәм тілді жақсы үйренбекте. Бұл табиғи түрде мемлекетке болған һәр тәреплеме қызығушылықты арттырады. BTS тек қана дүния бойлап өз қадіриетлары һәм мәдениетін сәулелендіруші үлкен фан базаны жаратты. Бәлкі мемлекет экономикасына да үлкен үлес қосты. Мағлұматларға қарағанда, группа іскерлігі Құбла Корея экономикасына жылына дерлік 3,6 миллиард доллар алып келеді. Сонымен бірге BTS-қа байланысты бұйымлар һәм косметика сатуынан мемлекет қазинесіне 1,1 миллиард доллардан артық ақша түседі. Бұнан сқары 2017 жылда саяхатшылардың әр 13-шісі мемлекетке тек BTS топары үшін келгенлігі айтылған. Бұнан сқары коронавирус пандемиясы дәуірінде де концертлер һәм үләжлар бекар етілгеніне қарамастан BTS мемлекет экономикасын қоллап қуатлайды. Құбла Корея низамларына муапық 18 жастан 28 жасқа шекемгі минетке жарамлы ер адамлардың барлығы армияда 18 айдан 21 айға шекемгі мүддет дауамында қызмет етуі керек. Ғалаба хабар құралларының хабар беруінше, Құбла Корея парламенті 2020 жылы кей-поп жұлдызлары үшін армияға шақыру жасы 30 жасқа шекем болғанлығы айтылған. Сылардан ібарат болған Blackpink топары да Құбла Корея үшін үлкен экономикалық пайда келтірді. Анық санлар деректерде көрсетілмеген болса да, топардың жаһан гастроллары, альбом саудасы, реклама шартнамалары һәм глобал брендлер менен шериклігі арқалы мемлекетке
әр жылы $100 миллион дарамат алып келуі айтылған. Blackpink'тің халықаралық атақлылығы Корея өнімлері, туризмі, поп мәдениетінің экспортын арттырды. Бұл болса бүткіл экономикаға ұнамлы тәсір көрсетеді. Сондай-ақ BTS 2025 жылда әскери қызметтен қайтып, топар ретінде іскерлігін дауам еттіруі күтілмекте. Blackpink болса ағзаларының индивидуал іскерлігінен кейін және бірлесіп, жаңа альбом һәм тур режелестірген. Бұл екі топар да Корея һәм халықаралық көлемде ең атақлылардың қатарынан орын алмақты. Айтпақшы, BTS топарының фанатлары ARMY деп аталады. Бұл термин тек қана Кореяда, бәлкі дүнияда BTS фанатларын аңлату үшін қолданылады. ARMY сөзі англичан тіліндегі Adorable Representative MC for Youth сөзінің қысқартпасы есептелінеді һәм BTS топарының ең садық һәм актив фанатларын аңлатады. Blackpink топарының фанатлары Blink деп аталады. Бұл Black һәм Pink сөздерінің қысқартпасынан алынған. Қанегелердің пікіріне қарағанда кей-поптың тыңлаушылары тек өспірімлер деген пікір қате. Себебі кей-попта мұхаббат, өзін-өзі қабылдау һәм қиыншылықтар хақында айтылады. Ал бұл болса 30, 40 һәм хаттекі оннан үлкен жас аулатлар үшін де қызық болуы мүмкін. Паразитлер фильмі Оскар таңлауында жеңімпаз болғаннан кейін мемлекет енді апуайы сериалларда емес, бәлкі мәдени жетекшілік жолында жаңа басқышқа көтерілгенлігі анықланды. Өйткені хаттекі Америка кино академиясы да Кореys фильмін дүниядағы барлық кинофильмлерден үстін қойды. Бұл елеге шекем түрлі тартысларға себеп болып келеді. Кино индустриясы мәселесінде мәлім себеплер айтылған. Яғни көптеген мемлекетлерде Корей сериаллары алдын бипул берілгені, сол сериалларда үлкен болған әулет жетіскенін айтады. Корея мәдени толқыны аз-аздан бүткіл мемлекет мәдениетіне деген қызығушылықты арттырды. Нәтижеде Made in China деген жазудың орнына Made in Koreaға адамлардың қызығушылығы арта бастады. Мысалы, драма тамашагөйлері сериал қаһармандарына ұқсап, телефон, киім-кешек һәм косметика алуды қалайды. Ал кей-поп ықласмендері болса, айдолларға ұқсауға әрекет етеді. Олым алғанда, Корейс мәдениетінің рауажлануы тек қана туристерді өзіне тартып қоймай, мемлекеттегі өнімлердің де халықаралық майданда танылуына себепші болмақта. Янхоп агентлігі мағлұматларына қарағанда, соңғы 10 жыл ішінде Корея сұлулық базары дүниядағы ең ірі 10-лыққа кірген. Сондай-ақ Корейс өнімлерінің экспорты жыл сайын артып бармақта һәм бұл мемлекет экономикасының ахметлі экспорт бағдарларынан біріне айланған. Корея госзалық санаты тек қана Азияда емес, ал ақш, Европа һәм басқа да регионларда да жоғары талапқа ие. Олым алғанда Корея үкіметі өз мәдениетінің рауажлануы үшін көптеген жұмыслар әмелге асырған. Ал бұл болса кей-поп һәм Корейс дорамаларының дүния бойлап кең тарқалуына себепші болған. Құласы сондай кәплер. Бүгінгі видеомыз сізге ұнады ма? Және қандай темаларда видео таярлауымызды қалайсыз? Пікірлеріңізді комментарийде жазып қалдырың. Айдын каналының жаңа санында көріскенше.